Исәнмесез, турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Айгөл Бәдретдинова, бүген программада. Үкенечле үлем. По предварительным данным, женщина вместе с супругом и малолетним ребенком приехала на базу, чтобы покататься на лыжах. Түбән Кама районында килеп чыккан фаҗига турында Руслан Хусендинов. Сабыйлар туңа. Биектау районының Мәмдәл балалар бакчасында бүлмә температурасы 15 градустан артмай. Мәмдәл безнең һава чыкмый. Салкын батарея. Циркуляция юк. Наверное, шуңадыр дип уйлыйм. Бу җитәкчеләрнең суык мөнәсәбәтеннәнме? Хәлне Фәйрүзә Мәҗитова өйрәнде. Агулы газдан ничек сакланырга? В одной сумочке. Все отлично. Профилактика чараларында Нияз Рахман булып кайтты. Миш белән ягып жылытыла торган йортта чыккан янгын тагын 3 кешенең гомерен алып китә. 20-30 минутта сүндереп бетерделәр. Но уже кешеләре исән түгел. Ни өчен моннан сабаклар алынмый? Минзеле районының Воровский совхозыннан Ишат Аюпов. Улем белән тәмамланган ял 28 яшьлек Шаңгышы ханымның вәхшиләрчә үтерелүе бүген бөтен Татарстанны тетрәндерде. Белгесез зат аның башына 11 тапкыр пычак белән кадаган. Куркыныч вакыйга Түбән Кама районының Кызыл Шишмә бистәсендәге Алнаш ял базасында килеп чыга. Монда хатын ире һәм баласы белән килгән була, шаңгыда шуарга дип, әмма сәяхәт үкенечле тәмамлана. Хәзер эшне республиканың тикшерү комитетында тикшерәләр. 28 яшьлек хатын-кыз Шаңгышы базасына ире һәм 6 айлык баласы белән килә, ләкин шаңгыда шуарга Узде генә китә, 3 сәгатьтән соң да әйләнеп кайтмаганнан соң якыннары полицияга мөрәҗәгать итә. Көндезге сәгать 2-дә Гөлшат Катинкова иренә адаштым дип хәбәр иткән бу аларның соңгы сөйләшүе була. Хатын башка элемтәгә чыкмый, югалган хатын-кызны туганнары эзли башлый. Соңрак бу эшкә волонтерлар һәм полиция хезмәткәрләре дә кушыла. 3-километровый, допустим, заплутала. Но надо срезать и идти меньше. Вот она, может быть, внутрь кругов пошла. Шаңгыда шуышы хатын юлны кыскартмакчы булганмы, әллә адашканмы, монысы хәзер билгесез. Эзләүчеләрендә 200-гә якын кеше катнаша. Ахырга кадәр Гөлшат Катинкованы исән имин табуга өметләнәләр. Нашел! Ләкин өметләр акланмый, яшь ананың вәхшиләрчә үтерелгән гәүдәсе агач янында ята, ул су станция янәшәсендә генә булган. Кан эзләре әле хәзердә яхшы күренә, криминалистлар җинаят урыннан ерак түгел, мәрхүмәнең алкасында табалар. Мәрхүмәгә 11 тапкыр пышак белән кадаганнар фаҗига Түбән Кама халкын шок хәлендә калдыра. Все тишина была, ничего такого нет. В настоящее время. Хәзерге вакытта фаҗига урынына тикшерелде, экспертиза уздыру-уздырма мәсьәләсе хәл ителә, җинаят эше ачылды. Түбән Кама районындагы канлы вакыйганы ишеткән татарстанлар күңелендә хәзер шымлану бар. Шаңгышу базалары, парклар ни дәрәҗәдә куркынычсыз, нинди саклык чаралары бар. Гадәттә мондый урыннарга тәртипне һәм куркынычсызлыкны саклау өчен видеокамералар ярдәмгә килә. Узган ел республикада 11 модульле шаңгышу базасы төзелде. Быел тагын шундый 16 корылманы сафка бастыру планлаштырыла. Ләкин бөтен шаңгышу маршрутына да камералар урнаштыру мөмкин түгел. Эксплуатация халыкның куркынычсызлыгын саклау буенча җирле үз идарәләр җавап бирә. Алар мондый объектларда видеокамералар урнаштыра ала, сак хезмәткәрләрен куярга мөмкин. Татарстан яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы фаҗигалы төстә үлгән ханымның якыннарының кайгысын уртаклаша. Әгүлшат Катинкованы үтерүдә шикләнелүче кешенең инде фоторобота төзелгән. Ул якынча 30 яшьләр тирәсендәге ират. Аны таныган кешеләрне ашыгыч рәвештә полицияга мөрәҗәгать итәргә чакыралар. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән берлектә Руслан Хусендинов, Константин Бушуев, Яңа ғасыр каналы. Балалар бакчасын жылылык белән кем тәэмин итәргә тиешлеген прокуратура ачыклаячак. Бөектау районының Мәмдәл авылы балалар бакчасында салкын булуы турында без нәкъ 2 атна элек сөйләгән идек. Яңа ел бәйрәменнән соң да хәл үзгәрмәгән, жылыту казанын төзәткәннәр, тик һаваның температурасы 15 градустан югары күтәрелмәгән. Бүген хәлне район прокуратурасы тикшерә башлады. Салкынлык проблемасына салкын мөнәсәбәт турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Кот-кот киенгәннәр. Салкын бакчага хәзер 24 баланың нибары 6-сы йөри. Йорт мәсләре иде, әти-әнисе эштә, калдырырга урын юк. Калганнарының кайсысы авырый, кайсысын авырмасын дип йөртмиләр. Монда дөрестән дә туңдыра. Коридорда батарейлар салкын, ә бүлмә температурасы исә, менә үзегез күреп торасыз, 15 градус кына. Иртән ул 8 градус кына булган әле, көндә амында җылынган, ә ашханада исә берәр градуска югары 17-гә җиткән. Шундый суык шартларда балалар көне буе торырга мәҗбүр. Бакча хезмәткәрләре жылы булсын дип кулдан килгәнне эшләдек диләр. Баштан бүтән тишеккә тутырдык чүпрәк. Анарсын аны скуч белән эшләдек, оста. Анарсын уже силофан белән степлер белән бүтән җир эшләп чыктык.
Бақша мүдеріне әтиенелер зорлана. Ой сайын 2700 сум оқша төлейбіз тек боланы ертіп болмедейлер. Декабрде бақшағы мүмін бір атнаға ябылып тұрған. Жылыту қозаны отылған бола. Ол шақта хәліне өзіміз келіп көрдік. Хәзір қозаны түзеткенлер. Температура 13-тен 15-ке көтерілген. Бақшағына жылынмаған. Заявленилер язып, тәрізелерін алмаштырық, айдегіз пластиковый тәрізелерге деп. Анды мүрәжағатлар білен мен шықтым, бардым Рануға. Нәшіл, қаманда шыл финансирование қайтып қалайынды. Бақша жылынсын үшін тәрезелерін һәм жылылық системасында олыштырға керегін район мәғариф бүлігі башлығы Нияз Ахмаджанов та білі. Тек бина түзілгенге 30 ел узмаған, шуңана капиталь ремонт программасына кіртмелер. Шынсыз оқша юк, түре бір нишли алмай, орыны жылыда болғаш ойлары да йоқты. Тәрезелеріні тұмала бітіріп, батарейдан бүтін хаваларын шағарып тұрсек, онда біздің жылына шақ. Кім келіп хауаны шығарып берге тиештір. Жетекшіні бүгін прокуратурға шақырдылар. Мәмдәлді балаларынан кім ғайыбы арқасында туңуын олға таба олар ашықлаяшақ. Елік административны ответственности, анды жауап бар, анда штрафные санкции бар. Елі представление, кіртебіз министерге ол наказывает своими полномочиями, значит, за франаны. Тикшеру бара, әмәмдәл балаларының қойшан үйін ұйықбашларын салып рәхәтләніп бақшада унисын әліге біреуде әйте алмай. Феризе Мәжитова, Александр Ломанов, Йоғасыр каналы. Купатлы фатерларда истейп ағуланушылар сон артқан мұнды ишырақлар айыруша қыш кіні шоқты еш көзәтілі де білгішлер. Сынғы ишырақ қазаның Симонов ұрамындағы ертта келіп шыға ирблен қатын хәм аларының екі кішкіні боласына истейе. Ошығы ишырауышты хастахана газ оталар барсына да газ колонкасының түзік болмауы сәбәпші. Қыш қойларда фатерда истеюде нешік соқланырға? Нияз Рахман. Здравствуйте, Гургастик, обслуживание. Қозанның газ қызметі өкелері дәлуішілер бестесіндегі юртларыны декшіра бұйылға бір тапқыр башқарыла тұрған үшділер. Жамалиевлар фатерына да кірділер. Оларда газ колонкасы оны ұзған ел яңасын алыштырғанлар, рейтқа шыққан білгішілер борлық тұрбаларыны декшіра қолларында мақсус жойланма. Жиһаздардың сафта болуы бір іш болса, екінші мүхим нәрсе ол хава йөрі юлларының ашық болуы. Онда үстен түшкен тошлар, я болмаса құшлар кірерге мүмкін. Возносим листочек. Все, отлично. Листочек держится. Иш шыққаны кіші ғадетті сезме, ол кішіні күтмегенді аяқтан неға шоңа құраны қызметкерлер тыныш өтіруші деп атай, шығу орындары да белгілі. Если труба на колонке не закреплена. Газ колонкасына кетірілген труба нықлап тұташтырылған болырға тиеш, тишіклер болмау зарур. Мұнан тұш үйді газ мешін ошып қойып, фатырны жылтырға ярамай. Бұл кіші ғымыр үшін қорқыныш. Хужабеке Әмина Жамалиева, біз ұлы кішілер шоңа көрі. Газ колонкасын яңаға алыштырдық, ескісі қорқыныш еді дей. Ұлым әйтті, әне әлді біз мұны алыштырып, жаңа колонкамен рахатланып ішлерсіз дейді. Бұл оңайлы енді? Бұл оңайлы. Мұнда екі батарей бар. Су жылына бек әйбет. Қилафлықлар болмасын үшін білгішілер фатырдан фатырға еріп текшіра жиһаздарды ішлемеген шырақта білгішілер зәңгір яғулық беруіне үзе. Ләкін кішілердің өзлеріне да иғтибарлы болырға керек. Әгер де сіз ұзақ уақыт фатырыңызда болмағансыз екен, бірінші шетіп ақша бөлмесіне шығырға керек. Онда терезені ашып, біраз бөлмені желдетірге, оның әрінде газ колонкасын текшірерге, жаманшаларда ол бек ғади іштәне, мұның үшін бары тек шырпатығына қабызырға керек. Кеше Әбетүзіш районында болған хәл осыдаңына дүр күшінің ғұмырын өзмәді. Нәқміне әлігі фатырда газ колонкасы дүріс үшіләмей. Естеуші әтияне қозанан жиренші қостаханасында, әсобилары балалар клини қостаханасында ғымымен естеу күш күні еш көзәтіләді білгішілер. Количество отравлений угарным бытовым газом. Истию ұшырақлары хауаның солқын шырында еш көзетілі. Октябрь білен декабрь ойларындағына барлығы 25 кіші қастахана гәлекті. Қызғаныш бір өлім ұшырағы да бар. Алдағы күнлерді кескін солқына ешек, хабу хава юрі юлларының бұзланып қатуына кетерерге мүмкін. Демек кіші ғымыры құрқының жастында сақлану шараларын олдан көрерге керек. Тыныш өтіруші фатырға шақып кірмебет. Нияз Рахман, Игір Раманов, Йоғасыр каналы. Балаларына кім соқларға тиеш? Мензелер районының Воровский ауылында янғын үш кішінің ғұмырын үзген еді. Шыларының екісі сабый бала. Тұра коммуналь хужалық өлкесінде жауаплы хәр органның ішін хәзір прокуратура тексерәшек. Чүнки янғын миш яғып жылытыла тұрған үйде шыға. Нақ шундай фажиға бірнеше ел элек Лениногорск районында болған еді. Нишле балалардан сабақ алынмай, нәтиже көрілмей, бәхетсіздік болған орыннан Илшат Аюпов. Құймада күйген күлем. Мишнің тұрбасынан түтін шықмай. Янғын орнына хәзір қор жатқан. Әмі ол қорқыныш түнінің ізлерін қорғына қоплай алмай. Воровский ауылын тетірендірген яңғын ерт қожасы ғам екі олының ғымырын үзі. Малайларының олысына 15 кішісіне не бары 5 еш бола. Меге бет малайды, ератадық біз әні, бүтін балар білен дұста тойды, бүтін тұңны тренді. Нұғайлылары беге бет еді, енді тұрыш мұны әнілері
үште болған уақытта обысы да кетіредірей, олып кетедірей баласы, обайын енді. Петровлар ғойлесі берге 2016 елда көшіп келе. Ауыл қалқаларыны бары еқші-еқтан ғына білген. Покупательницы моя постоянно заходили. Менім сатып алушыларым, кебет кәгіл кіріп ерелерейді бік еқші ғойле. Яңғын сәбәпләрі әлігі ұшықлана, ең біріншісі электр шыбығында қысқа елғаныш. Йортқа газ кірмеген электр жойланмалары да йоқ. Ине бірден бір жылыту шарасы болып, миш тұрған, ұтын яғып, тұмалана тұрған миш. Хәзір түп сұрау, не үшін балалы ғойлы йортында газ болмаған? Яңа кішілер газ кіртірге жетшілмегеннәр. Алар заявлен бердік дейді ғарғызға. Но не шіліп тұр. Бізге обращаться етмеділер алар. Хәзір миш білен жылтыла тұрған хәр ерт контролді. Андайларымында тоғын ішеу, хұжалары білен дойми сүйлеуші әбізді ауыл жерлігі башлығы. 27 декабр. Тоғыз сүйлесіп шыққан ек. Пеш тұрында, ней, атаплен тұрында, олар сказали, все нормально. Жауаплы кішілер шорасын көрген мі? Әлігі хәл бойынша Минзелі район прокуратурасы текшіруі бара. Екелелік Леногорскеда ұшаш фажиға болған едейінде. Анда газсыз йортны электр белән жылытып, яңғында 5 бала һәм әниләре үлде. В настоящее время прокуратура Мензелинского района. Хәзерге вакытта торак коммуналь хезмәтләр өлкәсендә закон бузылу һәм балигъ булмаганнарның хукукларын яклау буенча тикшерү эшләре бара. Тикшерү комитеты 109-нчы статьяның 3-нче маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Хәзер авыл җирлекләре башлыкларына үз территорияләрендәге гаиләләрне һәм аларның тормыш хәлен белү бурычы куела. Чөнки үзләренә җавап бирергә туры килүе бар. Минзеле районынан Илшат Аюпов, Альберт Шефиуллин, Яңа ғасыр каналы. Түбән Кама һәм Алабуға районнары арасы яқынайы, оларны біз кешеу тұташтырашақ, әлігі ол күзәтуші органнар үшін ғына ашық. Біз қолынығын текшірелер, кешеу қойшан рәсмі рәуштәшілі башлар шыннан сын білгілі бұла. Хазір Камада біз қолынығы 27-дән 30 сантиметрға қадар. Бұй сә кешеуіні ошар үшін жетерлік, әмә мұна шақлы әзірлік үшілерін текшірелер. Шлагбаум, инструктаж, пассажирларыны машинадан түшіру, кешеу Түбән Камадан Қазанға қадар юлыны 90 километрға қысқарта. Түлі ұзған елғы көлемді қола жеңіл машиналарға 150 сом, әгер комиссия рұқсат берсе, яқын күнлерді біз оша бірінші автомобиллер ұзашақ. Татарстанды шүге болығы стерлит қайықты барарта, қазір бұл болықның уылдық шәші ұрынларына тұйылық статусы берілі. Бүгін Алексей Песошин шул хақтағы документіні имзалаған қойбір елғаларда, қымшығарғада, болық тұтарғада ярамай. Тұйылған территорияларға Кама, Нұқырат хәм Иділ бойларында орнашқан бірнеше район әлігі. Қойшан татарстанлылар қошықлап, қора икра ашай башлар. Лейсан Сабиров біліп қайтты. Оларны ясалма шартларда шулай үршетәләр. Махсус бассейн, кислород белән байытылған 15 градус жылылықтағы су, кыйметле азык. Бір елда балық 1 килограммға жетем. Зур сабырлық һәм инвестиция тәләп итә торған бизнесты Иннур Батыршын. Технологиясы бит аның киң таралған түгел, шуңа күрә күбісін үзенә ашырырга туры килде. Күп җиргә барырга, карарга, кыйбатлыгы, шул ук материаллар. Мәрсин ғойләсінің иң әрсіз түрі шүге, табиғи шартларда өрші тұрған бірден бір балық. Зур инвестициялар керек ме бары табиғаттыға ғына бұршымасқа. Әмі браконьерлар шул сулықларда кім шығар орқасында сыңғы иларда оларының соны кескін кеме. Балық қызыл китапта. Әлігі қалін тұқтату мақсатынан 2016 елда Татарстан президенті жетекшілігінде ұзған именлік сайет отырышында шүге балығы өршіген жерлеріні қатығы соқлау қарары қабыл тілді. Сначала 90-х его численность снизилась более чем 10 раз. Причина является... Причинами являются добыча в местах нерутных стройматериалов, прежде всего ПГС, и бесконтрольный промысловый вылов рыбы до установления запрета. Шиге балығы Кама, Идел һәм Нұқырат буйларында өрши. Лайыш, Алабуға, Мамадыш, Менделеевск, балық бистәсе Тукай, Чистай һәм Әгерже районнарындағы участокларда. 1700 гектар жер хәзер төбәк дәрәжәсендәге тұйылық булачақ. Премьер-министр шундай карарны имзалады. Режим особой охраны введен. Яңа статусты сулықларда хәзер балық тұтарға да табиғи қазылмалар табуда тулайым, балық өршуына құмашалаған ғамәлдер башқару тыйыла. Табиғи шартларда шиге балығы ақырын өсе, 3-4 ештегін ол ұлдық шеше башты. Яңа шартларда балық яқындағы 10 илда қызыл китаптан шығарлық дәрежеде өршірге дейш. Татарстанда Миша елғасы да қатқы сақланушы территория статусын алырға шүр аттыра. Ол су сазанға бай, ләкин балықны көпләп һәм негіздә законсыз тоталар. Шуңа да республика Россиянең табигый байлыклар министрлыгына аңа айрым статус бирү турында тәкъдим белән чыккан иде. Хәзер ул килешү уза. Лайыш районына Ләйсән Сабирова, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы.
Корның әлі әләне көп яуғаны да йоқ, әмі аны бәрбір тілесе қоя түгәлер. Бұл қыштағына да Қазанда шындай 15 ұшыра қошықланған. Қор үйімнәрі бүгін түнілі Қазан шегінде тоған барлыққа келген. Оңа экологлар рейт уақытында топ бола. Хәзір текшіре башылғанлар. Киндірлі елғасы бойынша түгілген қорда нефт продуктлары хәм ағулы мәдделері йоқ ма, анализға өрнәкләр алғанлар. Ғайпелеріні штраф күте. Біздің инспекторлар қазіргі уақытта бұл нарушениені кем башқарған, қойсы уақытта башқарған, шуны ашықлау үстінде ішлейбіз. Аларыны біз административ жауаплылыққа тартайшақпыз. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының тіп шығарылышын қарайсыз алдағы минуттарда. Йұртлардан құлақ қоқмас үшін идара компаниялары нешік ішлерге тиеш. Это для того, чтобы компания знала, что через 5 лет все, что она натворила, можно было подвести итог. Тұрақ кодексіна кіртілген өзгерішілер тормақта тәртіп салыр ма? Гүлнәс Сәйфединова шулхақта. У нее сейчас бедро и крестец получается, скелетная травма. Пациентларны онлайн давалау. Клиника для связи бар. Татарстандағы телемедицина мүмкінліклері хақында. Айгүл Бәдрединова. Рустам Минханов бүгін Рус православие шіркеуінің Татарстан митрополиясы вәкілдері білен ұшырашты. Башта президентіні митрополия қам Қазан епархиясының яңартылған бинасы білен тоныштырдылар. Сұңырақ селешу үш тимағы тұрмыш, ешлеріні тәрбиелеу, руханилар әзірлеуді шіркеуінің роли турында бара. Ғибадет қанелеріні яңарту, социаль проектлар турында да фикір алыштылар. Президент яқын арада Татарстан митрополиясы руханиларының ғымуми жиылышын ұздырға дәқим етті. Үш епархияға хайрия проектлары үшін микроавтобус ұшқышлары тапшырылды. Ипотека алғанда олар үшін процент көлемі түбәнірек болашақ. Россия премьер-министрі Дмитрий Медведев көпбалалы ғайлаларға дәулет ярдамын көрсету турындағы қорарын расылады. Ол бұйылының бірінші ғинварынан 2022 жылға қадар дәвам етешек. Икінші хәм үшінші баласы туған ғайлаларға қағыла. Оларға тұрақ шартларын яқшыртқанда ипотека 6% білән есепленерге тиеш. Қалған үлішін дәулет қаплай. Нәтижеде көпбалалы ғайлаларға 600 миллиард сумға қадар кредит беру мүмкінлігі болашақ. Бұл елде демография хәліні яқшырту мақсатынан Владимир Путин тәқдимі білән тұрмышқа шырыла. Тиешін шешілемесен ерттан құлақ қағасын тұрақ фонды білен идара етуде кіртілген өзгерішлер идара компанияларына болған тәләплеріні қадқыйландыра. Олар қазір 5 ел сайын ішке ярақлыған дәлелерге тиеш болашақ. Узған елінің сұңғы күнінде кіртілген өзгерішлер тағын нәрсені көзде тұта. Гүлнәс Сәйфединова репортажында. Шестарталар, жиыштыралар, қойда тиешілігінде жамайлар. Вроде фактурлар нормально. Біреулер хисап фактурасында нинди сан язылашуыны түлі, икіншілері яңадан саната сутлашады. Идара компаниясының ішкенлігінен де түлі оқағазларынан да риза болмаушылар кемемей. Тұрақ кодексына кіртілген өзгерішлер оларға тәләплерін арттыра. Бұл яңалық Татарстандағы 300-ден артық идара компаниясына қағыла. Маңа қадар оларының лицензияларын алу шырақлары көзеттілмеген, қазір идара ету құқығы 5 жылға шекілене, лицензияны ұзайту керек болашақ. Әлігі яңалықлар тармақта тәртіп салыр, мәлігі айту қиын, хәрхәлді өзгерішлер шуны көзде тұта. Лицензияны ұзайтырғамы юқ ма, тұрақ инспекциясы хәлі тәшек. Бұл шырақта тупас құқық бұзуларға таянашақлар. Олар табыла екен, шул қағиде бұзу тіркелген айырын бір күфатырлы үрт білен идара құқығынан ғына түгіл, бүтінлей лицензиясыз қалырға мүмкіннер. Шонды хәлдер бола, кішілер өзләрі ойлылар яңға управлеч компанияға кетерге, өзләрі тавайчы собственник жилья әзірлілер, но управлеч компания документларын бермей. Мына бұл вақытта лицензия также олалар. Тупас құқық бұзыларға бұйыртта ешәушілерге қорқыныш янаған ұшырақлар да кірі, әмі ол нинде ұшырақлар тәғайынләмелер. Вот я, допустим. Мин, мәселен, урам жиыштырышуға тиешінше түлемедім, слесарға түлемедім, ә идара етуші боларак ул ақшаны үземе яздым. Бұл тупас қағида бұзума, менімше әйе. Нешеккене болмасын, мында түгәлліклер кіртірге керек әлі. Идара компаниялары ішкенлігінен қанағат болмаушылар көп, іштимағи контрол өзәгінің қойнар линиясына ғына да узған ел 70 мін кіші шалтыратқан. Милікшілерге ярдам езінден бұйылдан алар, яңа сайт ашашақ, ә идара компаниялардың рейтингін бұлдырашақлар. Гүлнәс Сәйфединова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Шалыда езге яқын ғойлеге она капитал сертификатларын топшордылар, оның көлемі бұйыл шулық қолған 453 мүн сом. Шалайда қойбір өзгерішілер бар, әгер ғойледе икінші бола тұса 2018 жылының бірінші ғинварынан сын, она капиталынан ой сайын түлі өлер олы бола. Әмі ол ойлық кірімнәрі бір кішіге 13700 сомнан ортмаушыларға ғана қоралған. Шалай оқшаны мәктепке ше учреждениеге тұту үшінде 3 еллық мораторийны бітіргенлер Шалыда қазір 36 мүн она капиталы сертификаты берілген.
Интернет оша девалайши оклар буйылның бірінші ғынварынан табиплар видео элемте оша кинеш бирала. Шынды закон үз күшіне кірді. Бұ пациентка илнің тілесе койса урнында болып та медицина ярдам алырға мүмкінлік бірі. Яңа технологияларыны ғамелге кіртуде Татарстан, Россия пилот тібек, шынки IT тормақта иде барушы республикада телемедицина инде 2014 жылдан бірлі қолланыла. Большие проблемы только со стопами. И локтевая кость. Чистой узех астаханасында яткан пациентның юл транспорт халекетінде ояқ табаны хам тірсек сүйегі имгенген. Аны дауалаушы табиб республика клиник астаханасы білен элемтеге шықты, хам Қазан табибынан кеңешлер алды. Я считаю, что надо компенсировать гемоглобин, сделать компьютерную томографию. Консультация ясағаннан соң біздің үш түрлі вариантлар бар пациент білен нишлерге. Бірінші вариант біздің табиблар орынға шығалар. Икінші вариантта біз нешек дауаларға иретабыз. Үшінші вариантта біз транспорт аша өзімізге алып қайтабыз. РКБ-ға. Республика хостаханалары арасында узган илгинада 958 шунды видео элемте орнаштырылган. Бу 2016 жылга караганда 67% көбрөк. Да, біздің связь федеральный центр билен бар. Анар бүтін район билен 43 район, 43 клиника билен бүтінсі билен связь бар. Габгади жиһазлар һәм габгади хәрәкәтләр ярдәмендә Татарстанның төрле төбәкләре белән генә түгел, хәтта чит ил клиникалары белән дә элемтәгә чыгарга мөмкин. Аеруча катаулы хәлләрдә тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге булсын өчен. Рентгенские снимочки, компьютерную томографию, вот желательно на диске. Есть возможность такая? Бүтін дүния табипларын бірләштіруші бірді мәғлюметтік қыр бұлдырудан тұш телемедицина тар білгішілер жетмеу проблемасында қалиті. Узәктен Ирак районарда олар аз, шуанда Қазан эндокринологы яйса иммунологы білен уақытында кенешлешу ярдам көрсету сифатын бірмәбір арттыра. Это нам намного удобнее. Буби Кунайла диагностика яса очень дата выплардан консилиумын жиып кенешлешу түгел диагноз куярға ярдам ите. Узған елгына телемедицина ярдамында Татарстанда мінге яқын кішіні ояқа бастырғандар. Айгіл Бәдірдинов, Елшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Бәйрәмнәр узды, шыршылар қалды. Оларны нишләтергә бу мақсаттан Қазанда инде 2-нче ел хәйрия акциясе үткәрелде. Башкалада яңа ел шыршыларын кабул итү пункты эшли башлады. Энәле агачларны 31-нче гыйнварга хәдәр җыеп, махсус адрес буенча куелган контейнерларга салырга була. Тип шарт шыршы уенчыкларыннан чистартылган булырга тиеш. Соңыннан оларны коя куялар, Айсул Хафизова белеп кайтты. Қойшандыр үй түрін бізеп тұрған яңа ел шыршысы инде қазір бір кімге де керекмей. Халық оны ғадатта шөп-шар контейнерларына шығарып ташылы. Ылысылы ағашының не дәрежеде файдалы болуын көпләр білмейді. Мисал үшін бақшашылар ашылама болара қолланалы, дарылар хам косметик продукция ясағында да құшалар. Хәтті бие яғылық етіп қолланышылар да бар. Шунды файдалы шыршылар мінен жек ташанды хәлді оңнап ята. Шәһәр уянган, халык эштә, ә без инде иртәннән үк яхшы эшләргә булдык. Бәйрәмнәрдән соң ясалган менә шундый шыршы зыяратларындагы агачларны алабыз да, алар файдалы булган урыннарга тапшырабыз. Шыршыларны 2-нче ел рәттән махсус урынга китереп контейнерга салырга мөмкин. Ул башкаланың Гадел Кутай урамында 160-нче йорт янында урнашкан. На мой взгляд, это... Минемчә, тапшыру шәп фикер. Без аны барыбер ыргытыр идек. Ә кайдадыр бирсәк, ул файдага гына китәчәк. Новогодний елка. Әлбәттә, аларны чүпкә ташламаска, хайваннарга азык өчен бирергә кирәк, кошкортасына җәйсәң дә бик файдалы. Нәкъ менә шулай эшлиләр дә. Яңа ел шыршыларын контейнер тулганнан соң югары Сланга фермер хуҗалыгына алып китәләр. Андагы кәҗәләр өчен менә дигән ризык. Елки у нас пойдут на корм козам. Әлеге шыршылар хайваннарға азық болашақ. Контейнер тулу белән біз аларны фермаға жібәрәбез. Ондағы яңа зайзинский тұқымлы кәжелерге әлеге ағачлар ол үшін тәм-тұм. Оны шығаш сүтләрі тәмлі һәм витаминарға бай бола. Шыршыларны бүгін генә қабыл итә башласалар да инде иртәнге якта контейнердағы ылыслы ағачлар саны 10-ға жетті. Акцияда қатнашушылар актив болса, ұйыштырушылар икенче контейнерда қоячак. Айсул Хафизова, Әмир Залишев, Яңа ғасыр каналы. Шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Дакарның чираттагы этабы төгәлләнде. КамАЗ мастерының уңышлары ничек кирәк? Безнең КамАЗ мастер командасыннан Эдуард Николаевның экипажы финишка беренче килеп җитте. Гомуми күрсәткечләр буенча да ул лидерлыкны саклап килә. КамАЗ мастерга уңышлар теләп калабыз. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң Яңа ғасыр каналында гына калыгыз. Распродажа Нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я фин. А из финского у меня квартира от компании «Юит».
Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу-программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында. 2 концерт, 11 Санкт-Петербургта. Мегаполис Тун салонында кышкы күпләп сату. Эшәшке туннарга 50%-ка кадәр, пуховикларга 20%-ка кадәр ташламалар. Бу файдалы мөмкинлектән кулланып калыгыз. Мегаполис XL сәүдә үзәге, 3-нче этаж. 18 марта 2018 года. Выборы президента Российской Федерации. Важен каждый голос. Дакар ралли-марафонының 4-нче табында Эдуард Николаев финишка беренче килеп җитте. Ә башка узышчыларга төрле сәбәпләр белән бәйле вакытны югалтырга туры килә. Узыш машиналары әнә шулай старттан кара төтеннәр чыгарып зур тизлек белән кузгалып китә. Кымлыкларны тау-ташлы юллар алыштыра. 330 километрга сузылган 4-нче бужралы этапта йөк автомобильләре арасында Эдуард Николаев экипажына тиңнәр табылмады. Җинатарлар КамАЗ мастер командасына көч-куәт биреп тора. Айрат Мәрдиевнең КамАЗы башта кымлыкта батып калды. Аны техник ярдәм күрсәтүче Антон Шибалов экипажы тарттырып чыгара. Ләкин Айрат Мәрдиев моннан соң да тиз генә узышны дәвам итә алмый. Машинаның генераторы сафтан чыкты. Перегорел генератор у нас. Сейчас вот экстренно меняем. Генератор янып чыкты. Хәзер менә ошыгыч рәвештә аны алыштырабыз. Без бу урынга кадәр бары тик аккумуляторлар ярдәмендә генә килеп җиттек. Әгәр машинаны сүндерсәк, аны кабызы булмый иде. Эдуард Николаевтан соң финишка Ивека һәм Татра автомобильләре килеп җитте. Дакар узышларының 4-нче этабыннан соң йөк автомобильләре арасында Эдуард Николаев гомуми күрсәткечләр буенча 1-нче урында бара. КамАЗ мастерга уңышлар телибез. Баскетбол буенча Европа Кубогының топ-16-дагы 2-нче турында Уникс командасы уңышка иреште. Казанлылар әлеге очрашуны французлар белән кунакта үткәрде. Паркетта барган киеренке ярышта җиңүче язмышы соңгы секундта гына хәл ителә. Куатлаулы ярыш нәтиҗәсендә казанлылар 69-66 исәбе белән җиңүләрен бәйрәм итте. Ә Татарстан чаңгычылары Кукмарага җыелып җиңүчеләрне ачыклады. Республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан кышкы спорт төрен яратучылар җыелган иде монда. Чаңгы узышларында зур уңышларга ирешкән катнашучылар да яңа мауга башлаучылар да стартка чыккан. Җиңүче һәм призерлар диплом медальләр һәм истәлекле бүләкләргә ия булды. Акбарс хоккейчылары бүген чираттагы уенны Ригада Динамо командасы белән үткәрәчәк. Очрашу кичке 9-нче яртыда безнең каналда трансляцияне. Акбарска уңышлар теләп калабыз. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышында иганачысы, җыелмалы җиһаз җитештерүче Даниил Мастер компаниясе. Гыйнвар айында гына ош бүлмәсе белән шкаф купыга 20%-лы ташлама бүләк итә. Даниил Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бүгелмә буылы оснакайда үзешчән болытлы һава. Кар булу ихтимал, температура 6 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада ос булатлы һава, урыны белән кар явачак, температура 5 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскийда кар явып үтәчәк, 5 градус салкын. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта ос өчен булатлы һава. Синоптиклар кар вәгъдә итә, температура 6 градус суык. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош өтрәледә шулай ук кар булуы ихтимал, 6 градус суык. Үзәктә Чистай, Нурлы, Аксубайда болытлы, шулай ук карлы, температура 5 градус суык. Алда көннәрдә тагын да суыта, яңгыр озая. Башкалабыз Казанда кар көтелә, температура 5 градустан 7 градуска кадәр салкын. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тәркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма шадымалыгы 89%. Җирнең магнит каратыныш. Елларда бузлавык һәм кар көртләре булу ихтимал, үзегезне саклагыз. Әлегә менә шулар, сезнең белән студиядә мин, Хәлбин Шхапов идем. Күңелегездәге кояш сүрелмәсен, сау булыгыз.